Жанхан Айырбешатқызы, Шығыс Қазақстан облысы, Ұржар ауданы, Абай атындағы орта мектеп бақша, коммуналдық мемлекеттік мекемесінің жастар бас сыныбының тәрбиеленушісімін. Биылғы жылы ұлы жеңіске 75 жыл толып отыр. Осы орайда барлық қазақстандықтарды осынау қасиетті де қастерлі мерекемен құттықтаймын. Мен туып өскен Ұржар ауданынан Ұлы Отан соғысына 7300 адам қатысып, оның 4100-і соғыстан оралмады. Олардың әрқайсысы патриотизм үлгісін көрсетіп, жандарын қиды. Ұржар өңірінен шыққан Колесников Владимир Алексеевич 1942 жылы Ұржар ауданынан әскер қатарына шақыртылды. 1944 жылы 16 тамызда Вильнюс түбіндегі шайқаста жаудың 9 танкісін атып өртеп, 15 фашисті тіріде қолға түсірді. 1945 жылы Кеңес одағының батыры атағы берілді. Мен Рахматолла Мәди Қалималдаұлы, жас сырбаз сыныбының тәрбиеленушісімін. Мешбай Хасен 1914 жылы Ұржар ауданында дүниеге келген, 1936 жылы әскер қатарына шақырылды, 1939 жылы финдермен болған соғысқа қатысты, 1940 жылы Румыниядан Басаравияны қайтарып алып соғысқа қатысты, 1941-1945 жылдары Украина, Белоруссия, Польша жерлерін жаудан азат етуге қатысты, АТКС СССР-нің алтын кітабында жазылған. Мен Қалиялова Таңшолпан Нұрланқызы, жас сырбаз сыныбының тәрбиеленушісімін. Ақылжанов Қожа атақты барлаушы Ұлы Отан соғысының ардагері Аягөз қаласының балалар үйінде тәрбиеленді. 1940 жылы Ұржар аудандық әскер қатарына шақырылды. Ақылжанов үшін Севастополь стациясы үшін шайқаста бір өзі қоян қолтық ұрыста 37 пристің көзі жұмылған. Командир осы ерлігі үшін Кеңес одағының батыр атағына лайық екенін баяндап басшылыққа хат жіберді. Алайда белгісіз себептермен Кеңес одағының батыр атағына ие бола алмады. Соғыста көрсеткен ерлігі үшін Қызыл Жұлдыз орденімен медальмен марапатталды. Мен Алибайұлы Қуат, жас сарбаз сыныбының тәрбиеленушісімін. Мақтиев Иван Емельянович 1927 жылы Ұржар ауданында туылған. 1944 жылы майданға шақырылып, 30-шы атқыштар полкі құрамында неміс басқыншыларына қарсы шықты. Қазіргі уақытта Ұржар ауданында тұрады. Мен Занетбек Бегас, Бақытбекұлы, жас сарбаз сыныбының тәрбиеленушісімін. Өмірханов Алтынхан 1923 жылы туылған. 1942 жылы майданға шақырылып, 262 гвардиялық полк құрамында соғысқан. 10 баланы тәрбиелеп өсірген. Қазіргі уақытта Ұржар ауданында тұрады. Мен Аймкан Халинов Нұрланұлы, жас сарбазының тәрбиеленушісімін. Салманов Иван Ефимович 1924 жылы туған. 1940 жылы майданға шақырылып, 59 атқыштар дивизиясында Запорожье, Мелитополь, Будапешт қаласын азат етуге қатысқан. Қазіргі уақытта Ұржар ауданында тұрады. Мен Түкен Фәділет Әсетұлы, жас сарбаз сыныбының тәрбиеленушісімін. Біз өскелең жас ұрпақ Ұлы Отан соғыс батырларының ерлігін ұмытпаймыз. Бауыржан Момышұлы, Әлия Молдағұлова, Мәншүк Мәметова, жерлестерім Әзілхан Нұршайықов, Қасым Қайсен, Төлеген Тоқтаров сынды батырларымыздың ерлігі бізге әрқашан үлгі болады. Осындай батырларымызбен Ұржар елі де мақтанады.